Семейдегі ең ірі киім базары өртеніп жатыр. От түнгі 3-тің шамасында шыққан. Мұнда өрт сөндірушілермен қатар полиция қызметкерлері де аумақты қоршап, қоғамдық қауіпсіздікті сақтап тұр. Біз қазір сол оқиға орнында жүрген полиция қызметкерлерімен тікелей байланысқа шығуға дайын тұрмыз. Режиссерлер тікелей байланысқа қосса. Қайырлы таң. Алло. Естіліп тұр ма? Я, мында етіп, бөтен дауыстар тұр, машиналар жұмыс істеп тұр, дұрыс естілмейді. Бірден баяндап кетсеңіз қазіргі оқиғаны. Алло. Айта беріңіз. Айта беріңіз. Оқиғаны баяндап беріңізші. Қазір жағдай қалай? Қысқаша баяндағанда, бүгін 6-шы ақпан күні сағат 2:30 кезінде, соғыс пультіне ақшын сауда орталығында өрт болып жатқан туралы ақпарат келіп түсіп, аталған уақытта жеке құрам уақытылы өрт орнына шығып, қазіргі таңда өрт сөндіру жұмыстары өткізіліп жатыр. Қазіргі таңда барлық жеке құрамды санағанда 41 дана техника және 284 адам жұмылдырылып жатыр. Өрттің шығу себебі анықталуда. Қазіргі болжамды ауданның өрттің ауданы 4000 шаршы метр құрайды. Иә, ал зардап шеккендер туралы ақпарат бар ма? Зардап шеккендер туралы ақпарат бар ма? Зардап шеккендер жоқ. Жақсы, ақпаратыңызға рахмет. Құрметті көрермен, қазір оқиға орнына біздің тілшілеріміз аттанды. Хабарымыздың барысында, егер мүмкіндік болып жатса, олар тікелей байланысқа қосылып, жағдайды толыққанды бізге айтып баяндап беретін болады.